Так, сіздерге бәрі көрініп естіліп тұр ма? Жақсы, сонда бүгінгі сабақты бастайық. Мынау жерде сіздерге қаңтарда келген ұбт-дағы тапсырмалар берілген. Енді бұл бір ғана нұсқаның тапсырмалары емес, соның ішінен іріктеп алынған сұрақтар. Енді көп оқушылар қиналады деген, немесе теориясы көбірек деген сұрақтарды қарастырдық. Так, онда қазір бастай берейік. Жақсы, сонда бірінші сұрақта бізде металдық кристалл тор түзетін заттар қатары деп тұр. Бұл жерде бізге металдарды қарау керекпіз. Дұрыс жауап бізде. Сонда мысалы А жауапта бізде бор тұр, Б металдан, Б жауапта тағы да бор. Сонда бізде дұрыс жауап Е болу керек. Е жауап. Енді бізде кристалл тордың түрлеріне келсек. Кристалдық тордың әдетте 4 түрі бар. Ол бізде молекулалық кристалдық тор, металдық кристалдық тор, атомдық және иондық кристалдық тор. Енді мынау біздің сол жағасымызда беріліп тұрғаны. Өздеріңіз көріп отырғандай, мынау тор түйіндері деген бар. Мынау жерде біз тор түйін деп айтамыз. Әрбір бұрышты біз тор түйіндер деп айтамыз. Осы тор түйіндерінде бізде молекулалар тұр. Молекулалар. Мынау судың кристалдық тор. Яғни мынау молекулалық кристалдық тор. Келесі бізде берілгені, қарасаңыздар, жасыл мен көк кезектесіп келіп тұр. Жасыл көк болып. Яғни бұл дегеніміз бізде иондар деген сөз. Яғни мысалы біз натрий хлорид деп алсақ, жасыл ол хлор иондары, көк натрий иондар. Сонда бұл бізде иондық кристалдық тор. Енді сіздерде тағы да сұрақ бар, мысалы кристалдық тордың тор түйінде не болады деген. Мысалы молекулалық кристалдық тордың тор түйінде жаңа молекулалар тұрады. Иондық кристалдық тор түйіндерінде иондар тұрады. Яғни катиондар мен аниондар тұрады. Енді мынау жақта бізге берілгені, бұл көміртектің аллотропиялық өзгерістері. Жаңағы бриллиантымыз бар, алмас, графит, фуллерин. Яғни бұлардың түзетін кристалдық торының типі бізде атомдық болады. Яғни бұл жерде өздеріңіз қарап отқанда әрбір қара нүктеде ол көміртек атомдары деген сөз. Енді ең соңғы бізде қалған бүгінгі тақырыпқа қатысты сол бізде металдық кристалдық тор. Металдық кристалдық тордың тор түйіндерінде өздеріңіз көріп отқандай тек қана плюстар тұр. Яғни плюс деген сөз ол металдың катиондары деген сөз. Енді анау арасындағы көк нүктелерді көрсеңіздер, арасындағы көк нүктелер ол электрондар, бос электрондар, яғни электрон газы деп айтады оны. Сонда бізде 4 кристалдық тор бар, 4 кристалдық тор. Мысалы, молекулалық кристалдық тордың тор түйінінде молекулалар болады. Енді молекулалық кристалдық торды қандай зат түзеді десеңіз, ол жерде жаңағы ковалентті полиесті байланысты заттар. Ковалентті полиесті байланысты заттар. Сосын екі немесе одан да көп атомнан құралатын, мысалы, жаңағы сіздер жақсы білетін, мысалы, O2, H2, тағы басқа сол сияқты екі атомды газдар, ол молекулалық кристалдық тор түзеді. Иондық кристалдық торды иондық байланысы бар заттар. Ал енді атомдық кристалдық тор заты бейметалдардың жай заттар, яғни тек қана атомдардан құралатын жай заттар. Жаңағы мысалы бейметал жай зат дегенде мысалы O2 де бейметалдың жай заты. Бірақ оттек молекулалық кристалдық тор түзеді. Өйткені оның құрамында жаңағы O2 екі атомнан тұр. Яғни молекуладан тұрады. Мына атомдық кристалдық торға мысалы көміртек, сосын басқа жаңағы кремний, тағы басқа да бейметалдар, мысалы бор, сондай бейметалдарымыз атомдық кристалдық тор түзеді. Ал енді металдық кристалдық торды барлық металдар түзеді. Бірінші сұрағымыз осымен, Е жауап дұрыс. Келесі, екінші сұрағымызда 3 сатылы диссоцияланатын зат дейді. Бұл сұрақ жаңағы қышқылдардың негізділігіне байланысты сұрақ. Яғни қайсы қышқылда 3 сутек атомы бар, сол 3 сатылы диссоцияланады деген сөз. Яғни біз сутек атомның санына қарап ол неше сатылы диссоцияланатынын анықтайтын едік. Сонда бұл жерде 3 сатылы диссоцияланатын затымыз фосфор қышқылы. Ал енді қышқылдардың бұдан да басқа жіктеулері бар. Мысалы жаңа оттекті оттексіз қышқылдар деген бар. Мысалы біздің жағдайымызда берілгендердің ішінде өзі 3 қышқыл ғана берілген. Сол 3 қышқылдың ішінде мысалы тұз қышқылы бізде оттексіз қышқыл. H хлор. Қалған H2CO4, H3 PO4, яғни құрамында оттек бар, оттекті қышқыл. Енді одан басқа қышқылдарымыз тағы бізде бөліну керек. Күшті әлсіз қышқылдар. Енді мынау жерде 6 күшті қышқыл берілген, 6 күшті қышқыл. Бұл қышқылдар әдетте сіздерде гидролизде көп кездеседі. Гидролиздің тапсырмаларында осы қышқылдар көп қолданылады. Оның ішінде сіздер өте жақсы білу керексіз тұз қышқылын, күрт қышқылын, азот қышқылын. Тұз қышқылы, күрт қышқылы, азот қышқылы олар гидролиздің барлық сұрақтарында кездеседі. Енді арғы жағында сіздерге енді күшті негіздер берілген. Сілтілер.
Яғни гидролизге қатысты сұрақтарда осы қышқылдарды, осы негіздерді өте жақсы білу керексіздер. Так, келесі сұрағымыз. Галогендердің балқу және қайнау температуралары жоғарыдан төмен қарай дейді. Жоғарыдан төмен қарай ол қандай өзгереді деген сұрақ. Яғни бұл периодтық заңдылық туралы сұрақ. Онда біз галогеннің не екенін біліп алайық. Галогендеріміз 7-ші А топшаның элементтері. Яғни мынау жерде бізде фтор, хлор, бром, йод, астат. Яғни бұларымыз галогендер. Енді осы жерде тағы да айтып кетейік, 6-ші топшаны, оттектің топшасын біз халкогендер деп айтамыз. Халкогендер. Ал енді ар жағындағы біздегі гелий топшасын инертті газдар, немесе асыл газдар деп айтады. Енді бізге сұрап отырғаны галогендердегі балқу және қайнау температурасы жоғарыдан төмен қарай өзгереді дейді. Жоғарыдан төмен, яғни фтордан астатқа дейін. Онда біз олардың периодтық заңдылығына қарайық. Фторымыз әдетте қандай күйде кездеседі? Мынау жерде қарап отырғандайыңыздай, фтор бізде сары түсті газ дейді. Сары түсті газ. Хлор жасыл түсті газ. Бром қоңыр түсті сұйықтық. Бізде йодымыз ол қара көк түсті. Қара көк түсті. Қатты зат, астат ол қатты зат. Енді астатымыз әдетте ол радиоактивті элемент. Радиоактивті элемент. Бізден сұрап отыр енді балқу қайнау температурасы. Яғни бізде газдан қаттыға қарай кетіп бар жатыр. Екеуі газ болды, одан кейін сұйық, одан кейін қатты заттар. Яғни газдан қаттыға қарай жүрген кезде бізде балқу қайнау температурасы артады. Өйткені газдардың сіздер білесіздер балқу қайнау температурасы 0-ден төмен болады. Қатты заттарда көбінесе 0-ден жоғары болады. Сол үшін бізде бұл жерде дұрыс жауабымыз артады. Ары қарай келесі крекинг дейді. Енді крекинг өздеріңіз мынау жерден көріп отқандарыңыздай, жоғарғы алкандардың, көміртек саны көбірек алкандардың өзі қыздырған жағдайда өзара бөлінуі. Енді бізге осы крекинг процесінің түрі дейді. Қандай крекинг бар? Біз жаңағыны айттық, қыздырған жағдайда. Яғни ол крекингтің бір түрі ол термиялық крекинг. Ал енді екінші түрі бар, ол бізде жаңағы катализатор қатысында жүретін крекинг. Яғни оны каталитикалық крекинг деп айтамыз. Сонда бізде сұрақтарда берілген крекингтің процесінің түрі дейді. Катализдік, пиролиздік, реформингтік, реактивтік және жарықтандырушы дейді. Сонда бізде дұрысы катализдік болу керек. Катализдік крекинг. Сонда крекингтің екі түрі бар. Катализдік және термиялық. Келесі. Қаныққан бір атомды спирт дейді. Яғни бұл спирттердің жаңа жіктелу түрлеріне қатысы. Қаныққан бір атомды дейді. Енді осы жерден білеміз, бір атомды деп отырғанымыз ол гидроксил тобына байланысты. Онда бізде гидроксил тобының саны біреу-ақ болса, мысалы мынау этилий спиртінде, онда ол бір атомды. Ал енді этилен гликол, екі гидроксил тобы бар, онда екі атомды спирт. Яғни OH-тың саны екеу. Ары қарай 3 атомды спирт, глицерин. Сондай спирттер әдетте OH-тың саны бойынша, гидроксил тобының саны бойынша бір атомды, екі атомды, 3 атомды, тіпті көп атомды болып бөлінеді. Сонда бізден сұрап отырғанына жерден қаныққан бір атомды дейді. Енді мынау сұрақтарға келсек, спирттердің соңғы жалғауы бізде ол болып аяқталу керек. Ол. Енді біріншісі бутан 10 дейді. 10 деп отырғанымыз ол кетондардікі. Екіншісі акрилян. Үшіншісі, ол жерде 10 деген ешқандай жалғау жоқ. Үшіншісі этан диол 1-2 дейді. Диол деп отыр. Яғни ол жерде этилен гликолды айтып отыр. Екі гидроксил тобы бар. Одан кейін пропан триол 1-2-3. Яғни ол бізде глицеринді айтып отыр. Глицеринді. Ең соңғысы үшінші метил бутанол 2. Яғни біздің дұрыс жауабымыз осы үшінші метил бутанол 2. Енді бұдан басқа бізде спирттер тағы қандай жіктеледі? Мысалы, бір атомды, екі атомды, 3 атомды. Одан басқа бізде біріншілік, екіншілік, үшіншілік спирт деген бар еді. Біріншілік, екіншілік, үшіншілік спирт. Яғни біріншілік спиртіміз ол OH тобы байланысқан көміртегіміз бір ғана көміртекпен байланысу керек тікелей. Бір ғана көміртекпен. Ал енді OH тобымыз, мысалы, мынау екіншілікке қарасаңыздар, екі жағында екі көміртекпен байланысып тұр. Онда ол екіншілік спирт. Ал ең соңғымыз OH тұрған көміртек ол 3 көміртекке тіке жалғанып тұр. Онда ол үшіншілік спирт. Сонда бізде спирттерде екі түрлі жіктелу бар. Ол біріншісі жаңа гидроксил тобының саны бойынша.
Ол бір атомды, екі атомды және көп атомды. Одан кейін OH тобы байланысқан көміртек нешінші реттілік көрсетіп тұр, соған байланысты. Келесі сұрағымыз. Мынадай көмірсутек берілген алкан. Осының аталуын жазу керек сияқты. Аталуы. Енді бұл жерде тек қана көмірсутек берілген, арғы ештеңе айтпаған. Яғни бізде аталуы беріліп тұр. Онда біз аталуына келсек. Бұл жерде біздер алкандар, метан, этан, пропан деген сияқты кете береді 10-ға дейін. Оны 10-ға дейін жақсы білу керексіздер. Енді мынау формулаға келсек, біздің формуламызда мынау CH3 жақшаның ішінде жазылып тұрған CH3. Біз оны сол CH-тың астына жазуға болады. Құрылымдық формуласын дұрыстап жасақ. Сонда өздеріңіз көріп отырғандай, мына жерде 5 көміртек атом бар. 5 көміртек атом. Енді көміртектерді біз нөмірлеген кезде, мынау жақын жағынан бастаймыз. 1, 2, 3, 4, 5. 5 көміртек атом бар. Енді бізде мынау метил топтарымыз. Ол екінші және үшінші көміртекте тұр. Онда біз мынау жерде дұрыс атауымыз 2, 3 диметил пентан. Яғни 5 көміртек болса, мынау жерде пентан. 5 көміртек бізде пентан. 2, 3 диметил пентан. Келесі бізде тұнба түзіле жүретін иондық реакция дейді. Так. Тұнба түзілу үшін бізде ергіштік кестесін білу керекпіз. Яғни немесе ергіштік кестесін қолдану керекпіз. Дұрысы ергіштік кестесін қолдану керекпіз. Онда бізде мына заттардың ішінде қайсында тұнба түзеді? Дұрыс жауабымыз А жауабында. Яғни күміс фосфаты, аргентін мүш, ПО4 тұнба. Ал енді аргентін фосфатының түсі қандай? Күміс фосфатының түсі қандай? Енді бұл жаңағы фосфат ионына сапалық реакция ол не литий болу керек, немесе күміс болу керек. Литий мен күміс фосфат иондарын анықтайды. Сонда бізде оның түсінде білу керекпіз. Жаңа түсті реакциясын. Күміс фосфатының түсі сары түсті болу керек. Яғни сары тұнба. Оны сіздер білу керексіздер. Мысалы, мынау жерде екінші берілген ол жаңағы қышқылдық оксид пен негіздің реакциясы. Сонда сіздер тұнбаны білу үшін ол бірінші алмасу реакциясында болады, көбінесе тұнба ион алмасу реакциясында. Әрі оны ергіштік кестесін пайдаланып анықтауға болады екен. Енді бұл жерде Д жауаппен шатастырып алмау керек. Д жауапта өзі бастапта тұнба берілген. Кальций карбонат тұнба берілген. Реакциядан кейін ол ашқылармен әрекеттеседі. Кальций хлориді, СО2, H2O. Яғни еритін тұзбен газ, су бөледі. Келесі, газ бөліне жүретін ион алмасу реакциясы. Жалпы бізде ион алмасу реакциясында 3 параметр бар. Ол жаңа тұнбаның бөлінуі, екінші газдың бөлінуі, үшінші әлсіз электролиттің бөлінуі. Әлсіз электролитте біз көбінесе суды, өте көп жағдайда, мысалы ОБТ-да көп жағдайда ол су келеді. Енді одан да басқа әлсіз электролиттер бар, мысалы әлсіз қышқылдар, тағы басқа. Олар өте сирек жағдайда кездеседі. Мысалы аммоний гидроксиді, оларда әлсіз электролитке жатады. Енді сонда газ бөле жүретін ион алмасу реакциясы бізде ол жаңа карбонатпен. Яғни ол жерде калий хлориді, көмірқышқыл газы және су түзіледі. Енді бізде бұл жерде бөлінетін газымыз көмірқышқыл газы. Көмірқышқыл газы жаңа табиғатта біз адам тыныс алғанда бөлеміз, одан фотосинтез арқылы оттек бізге береді, біз қайтадан СО2 бөлеміз. Бұл табиғаттағы айналымы. Енді одан басқа бізде көмірқышқыл газын сіздер өте жақсы білесіздер. Оның ешқандай түсі, иісі болмайды. Ол мынау күнделікті өмірде барлық завод фабрикалардан немесе машиналардан ол ең көп бөлінетін газ. Яғни бүкіл жер шарындық проблема ол көмірқышқыл газы. Ол тікелей улы болмағанмен оның әсері жаңа жер шарын жылытуға алып келеді деп жатырмыз. Келесі. Яғни көмірқышқыл газының сапалық реакциясы қандай деген сұрақ бар екен. Көмірқышқыл газын, яғни біз немен анықтаймыз? Енді сұрағымыз ион алмасу реакциясы. Ион алмасу реакциясында сіздер білетіндей сапалық реакция деген бар. Мысалы жаңа біз фосфатты күміспен анықтаймыз дедік. Сол сияқты көмірқышқыл газын біз немен анықтаймыз? Көмірқышқыл газын. Ол мынау өздеріңіз көріп отқандай, мына бірінші ыдыста ол сіздерде тұндырылған ақ су дейді, немесе ақ сүті деп айтамыз.
кальций гидроксиді. Біз көмірқышқыл газын кальций гидроксидімен анықтаймыз. Кальций гидроксидіне біз көмірқышқыл газын жібергенде, өздеріңіз көріп отырғандай, мынау тұнық ерітіндіміз лайланады. Ақ түсті тұнба пайда болады. Яғни кальций карбонаттың тұнбасы пайда болады. Осы арқылы біз көмірқышқыл газын анықтайды екенбіз. Енді көмірқышқыл газын анықтаудың екінші бір әдісі бар. Екінші бір әдісі. Ол жаңағы бір ыдысқа мысалы, көмірқышқыл газы жиналған ыдысқа біз жанып тұрған шырпыны алып барсақ, ол бірден сөніп қалады. Өйткені көмірқышқыл газы жаңағы өрт сөндіргіш ретінде де, яғни жануды қолданбайтын газ. Өрт сөндіргіш ретінде де қолданылады. Келесі бізде пропанол 2 тотыққанда түзіледі дейді. Пропанол 2 тотыққанда не түзіледі? Онда пропанол дегеніміз не ол? Ол бізде спирт. Бұл қандай спирт? Біз бағанағын айттық, спирттер жаңағы өз ішінен бөлінеді. Біріншілік, екіншілік, үшіншілік спирт немесе бір атомды, көп атомды. Бізде берілген пропанолымыз, яғни гидроксил тобы біреу ақ көрініп тұр. Онда ол бір атомды спирт. Сосын бізде мынау жерде айтпақшы. Берілмеген, мұнда бір С бар енді. SH. Дұрысы SH. Мына жерде SH болу керек. Сонда пропанол 2 дейді. Осы тотыққанда не түзіледі? Әдетте біз білеміз, спирттер енді кітапта сіздерде жазылған. Спирттер тотыққанда альдегид түзеді деп. Спирттер тотыққанда. Сосын тағы бір ереже бар. Ол спирт егер біріншілік болса, біріншілік спирттерден альдегид түзіледі. Біріншілік спирттерден, естеріңізде болсын. Біріншілік спирттерден альдегид түзіледі. Ал енді онда бізде мына пропанол 2-міз, мына көріп тұрғанымыздай SH ол 2 көміртекпен байланысып тұр. Онда бұл екіншілік спирт. Онда екіншілік спирт тотыққанда не түзіледі? Екіншілік спирттен шығады кетон. Мынау жерде теңдеу берілген. Пропанол 2-ден пропанон шығу керек. Немесе ол біз жақсы білетін ацетон шығу керек. Ацетон. Дұрыс жауабымыз Е. Енді осы сұрақты тест центрдің, осы биылғы қаңтардағы тест центрдің сұрағында тағы да жүр. Ол жерде пропаналь деген жауап бар не? Пропаналь. Және дұрыс жауапта пропанальды белгілеген. Осыны ескеру керексіздер. Екіншілік спирттен тотыққан кезде кетон шығады. Кетон. Ол альдегид тек қана біріншілік спирттен. Келесі бізде 3,4 диметил пентин 1-дің біріншілік көміртек саны дейді. 3,4 диметил пентин 1-дегі біріншілік көміртектің саны. Онда бізге 3,4 диметил пентиннің формуласын жазу керек біз. Оған дейін біз біріншілік деген не екенін біліп алайық. Бізде көміртек атомдары 4 ретті болады. Жаңа спирттерде ол 3 ақ. Спиртте 3. Себебі жаңа спиртте біреуінде бір көміртекте үнемі гидроксил тобы тұрады. Сол үшін спирттерде 4-шілік спирт деген жоқ. Ал енді көміртек атомдарында, жай көміртек атомда 4-шілік көміртек атом дегенде бар. Оны біз неге қараймыз? Мысалы, мынау жерде SH3, мынау SH3-міз. Мынау SH3 бізде біріншілік деп тұр. Себебі ол тек қана мына SH2-мен ғана байланысқан. Яғни ол біріншілік, екіншілік, үшіншілік, төртіншілік дегеніміз, ол көміртек тікелей неше көміртекпен байланысып тұр дегенге қараймыз. Сонда бізде метил тобымыз, ол бір ғана көміртекпен байланысып тұр, онда ол біріншілік. Ал енді бізде екінші мысал SH2-міз, ол мына жағында SH3-пен байланысып тұр, және SH-пен байланысып тұр. Екі жағымен де байланысып тұр. Онда бұл бізде екіншілік. Сонда біріншілік, екіншілік, үшіншілік, төртіншілік деп отырғанымыз осы. Яғни біз қарастырып отырған көміртек, мысалы кезген бір көміртекті алсақ, мысалы мынау көміртекті алсақ, мынау көміртекті. Бұл бізде тек қана SH-пен байланысып тұр, онда бұл біріншілік. Ал енді бізде мынау SH-ты қарасақ, SH-ты алсақ. Бұл SH3-пен, SH2-мен және мынау үстінде тұрған S-мен байланысып тұр. Сонда бізде бұл үшіншілік көміртек атом. Жалпы мынау түсінікті ғой сіздерге. Біріншілік, екіншілік, үшіншілік, төртіншілік. Мысалы мына көкпен тұрған көміртек ол төрт жағында көміртекпен байланысып тұр. Онда ол бізде төртіншілік. Енді біздің 3,4 диметил пентин 1-ге келейік. 3,4 диметил пентин 1. Онда бізде пентиніміз ол 5 көміртек болу керек. 3, 4,
5. Енді бізде пентин 1, яғни бірінші көміртекте бізде 3 байланыс бар. Пентин деп отыр бізде, 3 байланыс бар. Енді үшіншіде метил бар, және төртіншіде метил бар. 3, 4 диметил. Енді қалғандарында бізде H, 3, мұнда жай ғана H. Мынау жерде ешқандай сутек болмайды, өйткені 4 болып тұр. Мынау жерде H. Так, осылай. Енді осыдан көріп отырмыз. Біріншілік көміртек атомы нешеу? Ол бізде мына 3CH3 біріншілік. Сосын тағы да екінші бір көңіл бөлетін нәрсе. Мына жерде бізде 3 байланыс тұр. Мына жерде 3 байланыс тұр. Бірақ 3 байланыс болғанмен, мына ең шеткі CH3 алсам, ең шеткі CH3 алсам, ол тек қана мына С-мен ғана байланыс тұр. 3 байланыста осы бір С-мен ғана болып тұр. Сол үшін мынауда бізде біріншілік болады. Сонда жалпы біріншілік көміртек атомы бізде 4 болу керек. 1, 2, 3 және 4. Сонда дұрыс жауабымыз 4. Ары қарай. Бірдей катионы бар тұздар қатары дейді. Яғни бұл жерде сіздер катион деген сөзді түсінсеңіздер жеткілікті. Катион, яғни бізде ионымыз катион және анион. Екіге бөлінеді. Катион, анион. Енді жаңағы осы сіздерге сабаққа дайындалу барысында кішкене қарағанмын. Сол кезде жаңағы ағылшындар кішкене дұрыс әдісін тауып алған екен. Катион, анион дегенде. Катион дегенде үшінші әріп Т ғой бізде. Олар Т-ны осылай жазылады. Сонда осыдан олар плюс дегенді алған. Катион. Мынау жерде қарасаңыздар өзі қызылмен белгілеп қойған. Анион. Мынау жерде N-ді қызылмен белгілеп қойған. Яғни N деп отырғанымыз мынау жерде өзі айтып отыр. Теріс заряд. Негатив деп отыр. Сонда немесе мынау картинкадан да білу керекпіз. Катион ол позитив, анион ол негатив. Яғни теріс заряд. Сонда бізде катиондар, яғни оң зарядтар бірдей болу керек, онда біз металдарына қараймыз. Өйткені металдар катион түзеді. Сонда бізде дұрыс жауабымыз А жауап болу керек. Темірдің 3 валенті иондары үшеуінде де қайталанып тұр. Темірдің 3 валенті иондары. Оқушылар, мен қатты асығып кеткен жоқпын ба сіздерде? Естіліп тұр ма сіздерге бәрі? Қазір бір плюс қойып тастаңыздар. Жаңадан бері шатқа қараған жоқпын. Кішкене кешігіп бастаған соң жылдамдатайын деп. Бәрі естіліп тұр, я? Так. Жоқ, естілмейді. Так, Жанел. Жақсы. Көбінде естіліп тұр. Онда ары қарай жалғастырайық. Но егер қандай да бір сұрақтар болып жатса, бірден жаза қойыңдар. Мен қазір ғана қостым мына шатты. Келесі бізде. Мына жерде бір сұрақтар. Ион деген не, немесе ион қайдан пайда болады деген. Енді бұны біз сіздермен сабақ өту барысында теориялық бөлімде қарастырғанбыз. Ион деген не, ол қайдан пайда болады. Мынау схемада өзі көрсетіліп тұрғандай. Бізде натрий плюс деп тұр, фтор минус деп тұр. Енді олардың арасында мынау жерде мына аралықта міне. Қарасаңыздар, фтор бір электронын натрий бір электронын фторға қарай беріп жатыр. Сонда ионымыз, ол элементтер электронды бергенде немесе қосып алғанда түзіледі. Енді натрийді қарасақ плюс пайда болып тұр. Өйткені ол электрон беріп қойды. Электрон ол біз білеміз теріс заряд. Теріс зарядын беріп қойды, онда ол өзінде оң заряд артық қалады. Ал фтор өзіне электронды қосып алды, онда ол минус болады, өйткені ол теріс заряд өзіне қосып алып жатыр, қабылдап жатыр. Әдеттегі жағдайда кез келген бейтарап атомда жаңағы оң заряд пен теріс заряд бірдей. Өйткені бізде оң зарядымыз ол протон, теріс зарядымыз электрон. Сонда кез келген атом протон мен электрон тең болады, әдеттегі жағдайда. Ал енді олар электрон бергенде немесе қосып алған кезде иондар пайда болады. Оң заряд, теріс заряд пайда болады. Келесі бізде ағаш күлінде болатын минералды тыңайтқыш дейді. Яғни ағаш бізде жанған кезде қандай минералды тыңайтқыш бөледі. Так. Жауабын жазып жіберіңдер. Қайсы жауап болады? Так. А жауап дейді. Яғни бізде
А жауабымыз ол калий карбонаты. Калий карбонат. Яғни бұл калий карбонатын бізде сосын тағы қайда істетеді? Ағаш гүлінде болады, жақсы. Калий карбонаты дұрыс. Тағы қандай жағдайда істетеді? Ол тест сұрағында бар. Калий карбонаты. Сахар дейміз дейді. Жақсы. Сабын. Сабында. Ерте кезде оны сабын ретінде пайдаланған. Мысалы біз қазақтың жаңағы қара сабыны деген бар, қара сабын. Яғни осы өсімдіктердің күлінен ары қарай жасалынатын сабын. Сонда сол өсімдіктің күлінде осы калий карбонатын. Яғни біздің атауымыз бұрыннан химик болған. Қара сабын деп көргендеріңізде бар шығар. Бұрын кезде жаңағы қолдан жасап алатын болған. Жаңағы өсімдіктерді күйдіру арқылы соның күлінен ары қарай май қосып, содан жасалады. Қайнатып, май қосып жасалады. Сонда қара сабынымыздың құрамында калий карбонаты бар екен. Бұрын кезде жай күлді әдеттегі күнделікті біз пайдаланып жүрген феррийдің орнына қолданған, мысалы. Ыдыстарды тазартуда. Енді пентиннің классаралық изомері дейді. Пентиннің. Ал жауап кішкене көрініп қалыпты, сол дұрыс емес қой деймін. Пентиннің классарал. Пентин деген өзі қай классқа жатады бізде? Пентин. Пентин бізде сабын ретінде. Пентин бізде алкадиен дейді. Жоқ. Жауап Д дейді. Пентиннің, яғни пентиніміз ол бізде алкин. Алкиндерге классаралық зат бізде алкадиендер. Онда біз алкадиендер, мына жерде алкадиен деп отырғанымыз құрамында екі қос байланысы бар заттар. Онда бізде дұрыс жауабымыз Д жауап. Яғни құрамында екі қос байланысы бар, сол Д-да ғана. Енді бізде сұрақ классаралық изомер туралы, классаралық изомер туралы. Бізде тағы қандай классаралық изомерлер болатын? Қандай классаралық изомерлер жұптар болады? Сіздер білетін. Немесе бір жағын беріп қойын. Алкенге классаралық изомер не болады бізде? Алкенге. Мөлдір бізде алкандар дейді. Кетондар альдегидтер дұрыс. Диэфир спирт дұрыс. Алкен дұрыс. Мерверт жазып жатыр. Тағы. Бізде алкенге циклоалкан, алкенге алкадиен, спиртке диэфир, альдегидке бізде жаңа жазды ғой деймін. Альдегидке кетондар, дұрыс. Карбон қышқылдарына. Классаралық изомер. Соңғысы қалды бізде. Карбон қышқылдарына. Жоқ. Карбон қышқылдарына классаралық изомер. Күрделі эфир. Елінар жазып жатыр. Дұрыс. Күрделі эфирлер. Енді күрделі эфир дегенде ол күрделі эфирдің түрі көп. Мысалы, майларда күрделі эфир. Бірақ біз ол майлар демес, жаңағы карбон қышқылмен жай бір атомды спирттер әрекеттескенде түзілген күрделі эфирді ғана айтып отырмыз. Солар әдеттегі қаныққан карбон қышқылдарына классаралық изомер. Яғни мынау берілген тізім бізде. Жақсы, ары қарай. Сосын айтпақшы сіздерде жаңағы осы сабаққа қатысу барысында сіздерде WhatsApp нөмірі болды. Сол нөмірге жазсаңыздар келесі осы сабақтың барлық материалдарын жібере аламыз. Енді бізде лапсан талшығын алу үшін өзара әрекеттесетін заттар дейді. Енді лапсан талшығына жеттіңдер ма, жетпедіңдер ма білмеймін. Лапсан талшығы дегеніміз бізде 11-ші кластың ең соңғы жағында. Жоғары молекулалық қосылыстар, жаңа синтетикалық талшықтар деген. Лапсан талшығы әдеттегі жіптер. Соның алынатын заттар әрекеттесу үшін қандай заттар? Енді бірден сендерге реакция теңдеуін беріп қойдым. Өздерің оңай анықтау үшін. Қай жауап тұрсында? Мұнда мына екі заттың атын сұрап отыр сендерде. Өзара әрекеттесетін мына екі заттың. Бұның біреуін енді нақты білесіңдер, мына затты білесіңдер. Мынау зат сендер бұл таныс зат. Енді мынау жаңа бір карбон қышқылы, бұл бірақ екі атомды карбон қышқыл екен.
Сонда мына бір зат арқылы сендерге біліп алу керек. Так, Е жауап дейді. Е жауап этилен гликол және терефтал қышқылы. Дұрысы Е жауап. Яғни бізде сонда сіздер мынау реакцияны білмесеңіздер де, бұл жерден екі информацияны білу керексіздер. Лавсан деген кезде этилен гликол. Лавсан, этилен гликол. Яғни этилен гликолымыз екі атом спирт, содан лавсан талшығын алады. Ол бірінші информация. Яғни терефтал қышқыл дегенде ұмытып қалсаңдар да ештеңе етпейді. Ал енді екіншісі. Ол сізде осы реакцияның типі. Ол тестте сондай сұрақ бар. Мынау реакция. Енді полимерлерде өзі екі ақ реакция болады бізде. Екі реакция болады. Жағы полимерлену және поликонденсациялану. Мынау соның қай типіне жатады? Полимерлену, поликонденсациялану. Сол екеуінің қай типіне жатады мынау реакция? Жазып жіберіңдер. Полимерлену дейді, поликонденсация, полимерлену, поликонденсация. Кезек-кезегімен емес, дұрысын жазсаңдар болды. Дұрысы. Так, су болды дейді. Поликонденсация, полимерлену, поликонденсация. Тағы сол, эфир сақталады. Қайсысы бұл жерде? Кезек-кезек жазып жатыр. Мынадай, полимерлену ол тек қана қосылады, басқа ештеңе шықпайды. Тек қана қосылады, бір ғана өнім шығады. Полимерленуде бір ғана өнім болды. Поликонденсацияда мынау сияқты бізде кішкене заттар шығады. Мысалы бізде мына жерде мына полимеріміз тұр міне, лавсанымыз. Плюс H2 отыр. Яғни бұл поликонденсациялану реакциясы. Поликонденсация кішкене молекуланы тағы бөліп тастайтын реакциялар. Жақсы, келесі сұраққа көшейік. Бір элементті қосылыстың тірі табиғаттың негізін құрайды дейді. Бұл элементтің қосылыстары тірі табиғаттың негізін құрайды. Оттекте қатты қыздырғанда алдымен кәдімгі жағдайда енжар газы түзеді дейді. Одан әрі тотыққанда иіссіз газға айналады. Пайда болған иіссіз газы суда ергенде тұрақсыз қосылыс түзеді дейді. Енді мынау жерде маңызды сөз. Оттекте енжар газ түзеді дейді. Яғни кез келген элемент оттекпен әрекеттесіп газ түзсе, онда ол бейметалл болған деген сөз. Бейметалл. Енді барлық бейметалл ол тағы газ түзеді деген сөз емес. Бірақ бізде болу керек, металдар ешқашан ол оттекпен газ түзбейді. Металдардың бір газ болатын қосылысы жоқ. Сонда бізде бұл жерден жауаптан А мен Д-ны бірден алып тастау керек. Яғни металдардан ешқашан газ шықпайды. Ары қарай екінші сөйлемде. Бізде одан әрі тотыққанда дейді. Жаңағы біріншіде түзілген газымыз тотыққанда иіссіз газға айналады дейді. Сонда енді бізде бағана А мен Д-ны алып тастадық. Енді БСЕ-нің ішінде. Бұл дұрыс емес екен өзі көрініп тұр. Мына тапсырмада айтып отыр, бірінші бір окситал газ алынады. Енді ол оксид екен түсінікті, оттекпен әрекеттескен соң. Енді ол ары қарай тотыққанда деген, тағы да оттек қосқанда ол иіссіз газға айналады дейді. Яғни тағы бір оксидке айналу керек. Бұл жерде бірден H3PO4 шығып тұр. Немесе ол P2O5 дегеніміз ол газ емес. Сонда бізде дұрыс жауаптан С мен Е қалды. Енді бұл жерде бізге дұрысы Е жауап. Е жауап. Өйткені пайда болған иіссіз газды суда ергенде тұрақсыз қосылыс түзеді дейді. Тұрақсыз қосылысымыз ол H2CO3. Яғни мынадай есептерде ол жай ғана біз кішкене ғана ойлансақ оңай тауып алуға болады екен. Енді бізге осы CO2 мен CO мен CO2 оксидтердің қасиеттерінің қандай айырмашылық бар? Жаңағы ол біреу иіссіз деді, біреуі енжар газ деді. Енді енжар газ дегенді қалай айтқанын білмеймін. Енжар газ әдетте ол инертті газдарды айтамыз, сосын азотты айтамыз. Енді бұл жерде енжар деп отырғаны мен түсінген бойынша. Ол жағы тұз түзбейтін деген болу мүмкін. Өйткені ол жағы қышқылмен, сілтімен, тағы басқа тұздармен әрекеттеспейді мысалы. СО-мыз.
Сол үшін енжар деп айтып отырған болуы мүмкін. Онда СО мен СО2 оксидтерінің қасиеттерінде қандай айырмашылық бар дейді? Екеуінде қандай айырмашылық бар? СО иісті тұз түзбейді. Дұрыс. Иіс газ деп айтамыз. Иіс газ деп айтамыз. СО2 жаңағы иісі жоқ. Одан кейін тағы қандай қасиеті бар? Қайсы улы екеуінің? Иіс газ ма, жоқ көмірсқыл газ ма? Улысы қайсы? Жақсы. Иістерінде СО тұншықтырғыш. СО улы. СО-мыз улы газ. Яғни ол сонда СО-ның екі қасиетін білу керексіздер. Ол бірінші улы. Яғни ол жағы адамды өлім қаупіне дейін алып келеді. Мысалы, жыл сайын Қазақстанда осы СО-ның кеселінен қаншама адам өмірден өтеді. Әр жылы қыс маусымында. Одан кейін екінші айырмашылығы СО мен СО2-ның. Ол жаңағы химиялық қасиетінде екен. Химиялық қасиетінде. СО2 бізде қышқылдық оксид, ол тұздар түзеді. Жаңа негіздермен әрекеттеседі. СО-мыз ешқандай қасиет көрсетпейді. Яғни ол негізбен, қышқылмен, ештеңемен әрекеттеспейді. Жақсы. Келесі сұрағымыз. Темір сульфаты молекуласындағы сигма және пи байланысының саны. Жақында ғана тағы осындай бір сұрақ болған. Мынау жерде әнел бар ма екен? Әнел қайсы күні осындай бір сұрақ сұраған менен? Ол жерде алюминий гидросульфиті болды. Бізде бүгін темір сульфаты. Жалпы осындай сұраққа қалай жауап береміз? Дұрыс жауапты қалай табамыз мына жерден? Темір сульфатындағы сигма және пи байланысты дейді. Бармын дейді, әнел бар екен. Ал әнел айтшы мынау. Қалай табамыз енді мына жерде? Сигма пи байланысты. Не істеу керек біз? Сигма пи байланыстан анықтау үшін. Құрылымын жазамыз, феррумды ортасына орналастырып дейді. Яғни, бұл жерде бізге сигма пи байланысты бұлай қарап айта алмаймыз оны. Қанша сигма, қанша пи екенін айта алмаймыз. Онда бізге құрылымдық формуланы жазу керек. Енді мына жерде құрылымдық формула қиынырақ. Өйткені 3 сульфат ионы бар. 3 сульфат ионын бөлек-бөлек жазу керек біз. Және 2 темір болу керек. Бізде құрылымдық формула мына жерде берілген. Құрылымдық формула. Енді осыдан санап шығайық. Неше сигма, неше пи. Құрылымдық формуласы бар. Енді осыдан сигма пи байланысты тауып шығайық. 6 пи дейді. Және С жауап дұрыс дейді. Өзі 6 пи деген бір ғана жауап. Яғни біз сигмасын санамасақ та пиін санасақ болады екен. Қос байланыстардың біреуі ғана пи байланыс болады. Сонда анау оттектерде, мына ең соңында тұрған оттектердегі 6 оттекте 6 қос байланыс тұр. Сонда бізде 6 сигма, 18, керісінше 6 пи, 18 сигма байланыс. Жақсы. Енді осындай әдетте бұл сигма пи байланыс көбінесе органикалық химияда болады. Органикалық химияда жаңа алкандардағы сигма байланыс, немесе алкендардағы сигма пи байланыс деп тұрайды. Енді бірақ арасында осылай бейорганикалық химияны да береді. Сонда сіздер білу керексіздер мынадай құрылымдық формула жазуды. Ал енді құрылымдық формуланы жазу үшін сізге валенттілікті білу керексіз. Әрбір элементтің валенттілігі. Мысалы, күкірт мынау берілген қосылса, күкіртіміз плюс 6 тотығу дәрежесі. Яғни ол күкірттен 6 сызық шығып тұру керек. 6 сызық шығып тұру керек. Одан кейін атом саны бізде дұрыс болу керек. Мысалы, мына формулада 2 темір бар ма, онда 2 темір жазылу керек құрылымдық формулада. Күкірттен 3 бар, яғни 3 сульфат бар, 3 сульфат жазылған міне. Ары қарай. Енді сіздерде фосфор қышқылының құрылымдық формуласы қандай дейді? Фосфор қышқылында неше сигма, неше пи байланыс болады? Байланыс бұрышы дейді. Байланыс бұрышы әдетте ол ковалентті байланыстардың қасиетіне тән. Біз өткенде оқушылармен бір сабақ өткізгенде біз ковалентті байланыстың қасиеттері дегенді айтқанбыз. Яғни байланыс бұрышы, байланыс энергиясы деген қасиеттер бар оның, өзіне тән.
Бұл жерде байланыс бұрышы туралы сұрақ болмайды. Себебі. Мына күкірт пен оттектің арасындағы байланыс ковалентті. Бірақ темір мен оттектің арасындағы байланыс ол металл мен бейметалдың арасында. Ол иондық байланыс. Сондықтан бұл жерде байланыс бұрышы туралы сұрақ болмайды. Так, фосфор қышқылында 1π сигма 7 сигма дейді. Жақсы. Мынау жерде фосфор қышқылы берілген бізде. Так, 2, 4, 6, 7 сигма 1π. Дұрыс. Так, мөлдір жазыпты бізге. Сосын ақ ерке жазыпты. 7 сигма 1π. Жақсы. Келесі біреу, күрделірек біреуін берейік. Хром 3 гидрофосфатының құрылымдық формуласы қандай? Хром 3 гидрофосфатының құрылымдық формуласы қандай? Бірінші жай формуласы қандай айтпақшы? Хром 3 гидрофосфатының формуласы қандай? Жазып жеңдер. Так. Хром 3 гидрофосфатының формуласын жазып жеңдерші. Так. Формуласын жаздық па? Анил жазыпты. Так. Ая жазыпты. Сосын Данияр жазыпты. Так. Дұрысы гидрофосфаттың. Так. Бірақ әлі дұрыс формула көрген жоқпын. Вот. Меруерт жазып жатыр. Яғни, хромымыз бізде өзі айтып отыр, хром 3 деп тұр. Мұнда хромымыз, мынау жерге жазайын. Хромымыз 3 валентті. 3 деп тұр, я? Гидрофосфатымыз H4. Так, бізде фосфат 3 валентті екенін білеміз. Бірақ гидрофосфат дегеніміз, фосфатымыз 3 минус. Онда гидрофосфат, онда сутегіміз плюс 1. Сонда жалпы валенттілігіміз 2. Сонда бізде хром 2, гидрофосфат, мына сыртында 3 болу керек. Мынадай зат болу керек. Осыдағы сигма пи байланыс. Енді бұның формуласы одан да күрделірек. Мынау жерде берілген. Сигма пи байланысымыз, бұл жерде пи байланыс 3 ғана көрініп тұр. 3. Сигма пи байланысымыз 3 екен. Жақсы оқушылар. Онда бүгін бізде өзі уақытымыз кішкене қысқа болып қалды, бірақ осымен аяқтауға тура келіп тұр. Өйткені келесі сабақ бар бізде осының соңында. Енді бұндай тікелей эфир алла жазса алдағы уақытта апта сайын болып тұрады сіздерде. Яғни келесі аптада біз кездескенше аман сау болыңыздар. Бағанағы WhatsApp нөміріне жазсаңыздар, немесе мынау эфир сіздерде сақталады, я? Эфиріміз сақталады. Ары қарай осыдан көріп, түсінбеген сұрақтарыңыз болса, неге жазып қойсаңыздар болады. Комментарийға жазып қойсаңыздар, сол жерден кері байланыс болады сіздермен. Жақсы. Аман сау болыңыздар. Келесі сабақта кездескенше. Келесі аптада. Құрметті оқушылар, саламатсыздар ма? Сіздерді зерделі ақыл ой дамыту мектебінің YouTube желісінде каналында көргенімізге қуаныштымыз. Біздің мектебімізге сіздерде тегін сабақ бола ма деген көптеген хаттар келеді. Сіздердің сондай сұраныстарыңызға байланысты және қазіргі елімізде болып жатқан карантинге байланысты сіздерге үлкен жеңілдік жасап, ұбт-ға байланысты тегін сабақтар сериясын ұйымдастырдық. Бүгін міне алдарыңызда химия ғылымдарының магистрі, мастер педагог ғылыми дәрежесінің иесі, ондаған шәкірттері халықаралық республикалық олимпиаданың жеңімпаз атанған тәжірибелі ұстаз Нұрсапа Нұрбай алғашқы сабақты жүргізді. Бүгін бірінші сабақ болған соң сәл кешірек басталды. Енді ары қарай ертең одан ары қарай жалғасты аптаның 7 күнінде сіздерге ұбт-ға байланысты барлық сабақтардан тегін дайындық сабақтары жүреді. Сондықтан зерделі каналына кіріп тіркеліп алыңыздар. Ол тіркеліп алсаңыздар сіздерге алдын ала сабақтардың кестесі жіберіліп отырады. Бізбен бірге болыңыздар. Зерделі ақыл ой дамыту орталығының ең үздік ұстаздарымен бірге ұбт-ға мықтырақ дайындалып, жақсы жетістікке жетіңіздер. Қазір келесі сабағымыз басталады, сондықтан сіздерді келесі тікелей эфирде күтеміз. Аман сау болыңыздар.